Қытайдың оңтүстік батысындағы көмір кенішінде апат болып, 22 адам жер астында қалып қойды. Жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша, шахтаны су басқан. Оқыс оқиға Цзэцзюн қаласының Цилин ауданында орын алды. Апат кезінде мұнда 26 адам жұмыс істеп жатқан екен. Олардың төртеуі өз беттерінше сыртқа шыққан. Қазір төтенше жағдай орнында құтқару жұмыстары жүріп жатыр.